Сіз әлемдегі ең бай адамсыз. Сіздің бай масқара Е, будильнигім қызғаншақ. қосылып кетті ма, не? Сіз өте бай адамсыз. Алтын Иә, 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 иә. Білем, білем. Күнді оң аяқтан бастау керек қой. Мәдениет. О, все. О, мына ежик будильник сатып алғаным жақсы болды. Менің қандай күшті екенімді күнде айтып тұрады. Все. Бүгін жаңа күн. Оян. Е, болды, болды, болды. Айта берме, мен түсіндім мен мықты екенімді. Болды ғой, айта бермеші. Мынау көтенге кіре береді екен. Ай, барып Санчоны оятып келейінші. Санчо. Жеті ғой. Е, мынау қымбат тұратын очки ғой әлемдегі. Ё, киіп алайыншы. Байларский байдың баласы. Мына ішінде не деген байлықтарым менің. Ё. Ассалам. Е, неге келдіңдер есіңдер, е? Ішетін суға. Бомждар, Тамақ бар ма? қуасыңдар ма? Е, інім, інім, тұрдың ба? Е, көрсетпе, көрсетпе анау, алтындарды көрсетпе. Е, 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 мынау, не мынау, жабайы ғой мынау, е. Кеттік, е, біз Шық тез, ей. жатқан жоқ. Кім шақырды сендерді біздің тап-таза үйімізге? Лас-лас қылып, бар. Шығыңдар, әкел, әкел мен чемоданчигімді. Четко болып тұр ма? Ой, шығыңдар тез, е. Неге кедей болып алып, бомж болып алып біздің байға келдіңдер, а? Барыңдар. Холодильниктен коланы ал да құры бар, кет. Тез. О, рахмет, ішетін как раз. Ане кола тұр, бол, кет бол. Кола бар екен мына жерде. Бар тез. Інім, тұрдың ба, інім? Иә, тұрдым. Мына рубашкаң қанша тұрады сенің? Қымбат тұрады. 1 миллиард долларға алып едің ғой, дұрыстап кимейсің ба? Мынау білесің ба, пілдің не терісінен жасалған. А мынау крокодилдің терісінен жасалған. Анау не, үйшік сатып алғансың ба өзіңе? Королевский домик сатып алғансың ба? Корольсің ба, не? Е, не анау, кім келіп тұр маған? Телефон ұрлап кетті анау. Ей, бас істей ма, ана телефондарымызды ұрлап кетті, жүр тез. Аға, аға, бәрібір бізде ақша көп қой. А, новый сатып алғанбыз ғой, иә. Ақшаны шашып жібересің ғой, тіпті маска сияқты шашып жібересің ғой, иә. Жоқ. А, мынада шын ақша. Шашып жібересің ғой ақшаны маған берші. Інім, не ұстап жүрсің? Бестесің ғой сен всего лишь. Жүр, жүр. Бесеу болып қарашы, мынау үстінде киімі пілдің кожасынан, мынау дейтін алькантара, мынау дейтін ішінде не бар, көрсетші осыны. Алтын бар. Қымбат, қымбат. Е, мама, ұсташы ма, камераны ұстайыншы. Мен өзіміздің өмірімізді түсіріп жатырмын, президент сұраған ғой, видео жіберші деп. Мынаны қара. Базар жоқ, мына предложение жасайтын ғой, иә? Былай ана. Иә. Мынаны берсең, а, все, онда мен қазір киіп алайын мынаны, ең қымбат заттарды. Сапфирдан жасалған мынау, сапфир. Әлемдегі ең қымбат изумрудтардың бірі. Осыны бір қолыма киіп алайын. Мынау бриллиант. Әлемдегі қымбаттылығы бойынша екінші орында тұр. Бірінші орында мынау. Міне, мынаны мына қолыма киіп алайыншы. Мизинчикті, ай, әдемі. Ары қарай уже қыздардікі ма, бір бәле ғой мынау, е. Ей, кім кіріп кетті? Тық, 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 тық. Квартирамызды бере саламыз ба? Ей, не болды сендерге? Келе беріңдер. Е, қойыңдаршы, не болды? Ақша бермін, ақша Сатып аласыңдар ма? Полиция! Алло. Президентке звонда, давай. Звондап отырмын. Тез звондашы, біздің телохранитель неге келмей жатыр? Біз қорғап жүретін адамбыз. Сатып алдық қой. Алло, охранник. О, главный, мынау әдемі болып тұрса болды енді мыналар. Е, Тез звонда, давай. тез келіңдерші. Сосын үй жинайтын неге звонда? Иә. Үй жинайтындарға қара, мына посуд толып кеткен. Иә. Байлықтарды көрсет. Құлдап кетемін қазір. А? Құлдап кетемін сендерді. Құлтай берсін, иә. Бізде қаншама үй бар осы Ақтөбеде. Сол. Бізде еще Лос Анджелес, Италия, Парижде үйлеріміз бар, Майами, бәрі бар емес пе? Ақтөбеге шай ішуге келдік қой біз негізі. Қазір 1-2 сағаттан кейін самолет болады, Парижге ұшамыз круассан жеуге. Қара, бізде мынау Майамидағы кілті, Майамидағы үйдің кілті. Мынау қай үйдің кілті еді? А, мынау киіз үй, мынау Астанадағы ау деймін. О, мынау енді Париждегі үйдің кілті. Париж. Так, мынау не? Е, О, Ташкент, Ташкенттен келген. мына мен қымбатқа қымбат қалдым. Қымбат, а, мынау серебро, иә? Нағыз серебро 92 каратный. Тағы не бар? Е, бітті ма? Осы ақ па, не? Е, сен бай едің ғой, осы, осы ақ па сенің заттарың? Мынау не? Сен қылындікі ма? Е, не кизелер келе бересіңдер? Е, Айсұлтан, жүрші, телохранитель шақыршы. Нұрланбек, сендер қазір ұйықтайсыңдар ма? Иә, ұйықтайын деп жатырмық, неге? А, давай, пока. Ей! Оп. Ей, не болды? А, інің шақыршы. Неге? Сол. Інің. Е, інім кеш. Інім кеш. Е, оған Парижден звондап жатыр. Қонаққа келсеңдерші бізге. Қонаққа келіңдерші бізге. Сендерге подарка дайындап қойдық. Тамақ ішейік Сендерге бірге. сыйлықтарымыз. Жейтін бір нәрсе бар ма сендерде? Жейтін дым жоқ, сендерде бар ма? Сендер байсыңдар Бізде ғой. бар. Сендер байсыңдар ғой. Е, біздің повар қазір Италиядан вертолетпен келу керек. Жоқ, бізде тамақ бар. Келгенше бір сағат бар әлі. Сендерге. Жоқ, бізге қонаққа келіңдер. Сендерге. Оны и так менің ақшам ғой. Жоқ, қонаққа. Біздің үйге қонаққа. Е, жүр кеттік, е, інім, інім кел, қонаққа шақырып жатыр екен бізді. Інім. Пока біздің повар келіп болмағанша қонаққа барайық, е. Әдемі көрініп тұр ма, бриллиант? Е, былай болады. Е, қарасайшы, сапфир. Қой. Әлемдегі ең қымбат. Е, Сары, жүр. Е, Сары. Алмайсың оны, кіллеп тастағам. Пока что ұрламаймыз, пока что план бойынша. А? Жүр. А, уже. Не дейсің? Үйге апарып тамақ береміз деп жатыр. Жоқ, Пока что қазір сендерге күшті болып бешбармақ істеп қойдық сендерге. А, давай онда. Қайда Сары? Үйлерің қайда? Үйлерің не ма? Үйіміз аня. Үш этажный шығар, иә? Өте әдемі үйіміз. Ол кезде біз бәріміз Охранник жалдайын, Еркебұлан тоқтар. У, мына үй алыстан сасып жатыр ғой уже. Кір, кір, кір. Очки. Ей, Ей! біз қамап кетті ма не? Машина, прикол сатып жүр. Ой, пранк қой, пранк. Пранк па, бәсе? Пранк. Істеп жатсыңдар, е? Пранк қой, пранк. Жындысыңдар ма сендер, пранк? Тамақ дайындай бер. Коладан мас бола ма адам? Мас қой мынау, мас қой мынау. Светтерін қосып жүрсеңдерші. Мына үйді сатып алайын ба? Мына үйді сатып осы жақта жарып жіберейін ба мына үйді? Е, Сары, шай дайындайшы қонақтарға. Шай ма? План бойынша. Е, е, жігіттер, жігіттер. Богатый смех жасаңдаршы сендер. О, мыналар. Істейші. Мынау мына жындылар ғой мыналар. Мынау әдемі істейді. Жақсы істейді екен. е. Сен де кел, иә ма? Сен білесің ғой планды, е? Сен кел, иә. Қойшы, мен 100 миллиардқа машина алдым ғой. 100 миллиардқа машина алдым, қандай ғана Сары машина? деген інім қазір тамақ продукт алып келеді, мен оған шейін сендерге құя берейін. Аға, мында еш бір нәрсе айтамын. Ай, сен деген Не болды? қоймадың ғой. Кола ішіп. Айта бер. Аға, кетіп торт алып керек А, сен мұндасың ба? Аға, торт алып керек мен қорқамын. А, біз қазір шығып қайтамыз. Бізге шығып Сен неге кола ішіп жатсың? Кола тек кедейлер ішеді. Тез түкіріп таста, тез! Тез! Басың істей ма? Сен де кедей болып кеткің келе ма не? Жоқ. Біз тек әлемдегі қымбат мохитоларды ішеміз ғой. Коланы бізге зауыттан әкеледі ғой, не мынау? Біздің колаға, біздің колаға кішкене алтын қосады, білмейсің ба не? Китайский. Е, жүрші тез. Мыналардың үйін қарайықшы. Е, ма? Мынау шын алтын ба? Тексерші сен, көзің жақсы тексереді ғой. Шын Алтын емес мынау? О, мына кеше лақтыршы медаль шығар, иә? Өтірік. Е, мынау ше? Серебро ма? Бұл да алтын емес. О, алтын емес, е, көріп тұрмын ғой, серебро ма деп сұрап жатырмын ғой. Інім, саған не болған? О, мына кедейлердің үйі дейтін салқын екен, иә? Біздікі ыстық. Енді бізде отопление бар ғой, бұларда отопление жоқ шығар, иә? Эх, мына чеснок қара, чеснок не істеп тұр мына жерде мысалға, иә? Дейсің ба? Фу, сасық. Лақтыршы ананы. Қоя салшы ананы. Жейсің деген чипсы. Мә, көрейікші мына үйінде не бар екен. Қымбат қымбат заттар болса сатып алайық, если чё. Бұл жердің бәрі андай раритетный шығар. Әлемде бір ғана данасы бар. Мысалы, мынау не? Супер, е, супер. Супермен дейді. Гитария бар екен. Гриндер. Гитария. Мына гитарияны айдап жіберсей. Ой. Әкетіп жіберші. Балбырауын тартып жатсың ба? Қой, тас тастай саласың ау, че-то. Істемейді да бұл. Болмай жатыр мынау енді. Мынаны қара, мыналарда бәрі араласқан ғой, елка. Не мынау елка, а? Жаңа жыл тойлап жатыр ма? Чемодан. Базар жоқ, чемодан. Мыналар ұрлықшы емес па, чемодан. Ей, айтпақшы. Е? Сен үйді кілтедің ба? Есікті ма? Үйдің есігін кілтедің ба? Кілтемен. Тез, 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 бар үйге. Бар, долгу. Біз кілтемедік қой үйді, аналар. Әлі келмей жатыр, жарты сағат болды. Тез жүгір. Ема, кроссовкалар ұрланған сияқты ғой, мына бәрі че-то. Че-то не то болып тұр ме? Қайдасың? Қайдасың, е, інім Айсұлтан? Джокер. Да ну. О! Ей! Ей, не болды? Ей, не болды? Ей, жүрші, жапшы, жапшы, есікті жапшы. Жай барып қайтсам. Ей, не болды? Мына ұсташы, Айсұлтан, інім, ұстап жүрші. Давай, жүр. Е, бері келіңдерші. Е, телохранитель бүгін бос емес. Бүгін телохранитель бос емес болса, Еркебұлан, тоқтар, шақырып қойдым, келе алмайды екен. Бүгін телохранителіміз бос болмаса, сонда ойлайсыңдар ма, не? Біз черт деп? Жоқ, ой, ойлаған жоқ. Е, конкретно. Е, көрші! Е, мына байлар. Көрші! Бізде дымда жоқ қой, көрші. Ей, абайла, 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 абайла. Е, мен бұның үйін. Шақыр, вертолет, вертолет шақыр, вертолет. Вертолет. Телефон жоқ. Өте қоймайсың. Е, менде телефон жоқ. Ей, бала. Тез, тез, тұр, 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 тұр. Ақша, ақша керек, Менде ақша. телефон жоқ. Мен толып қалған жерде. Ақша, ақша керек. Түрмеге қалмай жатыр. Ақша керек. Ақша, ақша. Тоқта, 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 көрші. Көрші, ақшаң қаяқта? Менде броня бар екен ғой басында. Е, көрші, інім, ренжімеші. Короче, сендердің ақшаларыңды ұрлап кетті. Давай, мен анау мынау кінәлі болды. Көрші, өте кетеді. Көрші. Осы кінәлі. Ей, көрші, көрші, тоқта. Көрші, көрші. Көрші, саған бәрін түсіндіремін. Е, көрші дей бермеші. Аға, ағатай, ағатай, құлым болайын. Мен түсіндірші, мен Айтсайшы енді. Короче, мынау дейтін нағыз бандит. Өтірік айтып жүр бәрін. Сен ше? Мен оның просто құлы болып жүрмін. Біз сонда бай деп не ұрлай беру керек па, не, бізден? Анау Бәсе, ана үйлерінде. Ағатай, ана жерлерінде. ағатай, анау дейтін өтірік айтып жатыр. Ақшам бәрі үйінде. Анау уже ауырады шамалы. Үй алады. Жарайды, жарайды, мен кеттік. Ей, ол просто маған істеп жатқан. А, Мен сені сатып кеттім. давай, жақсы онда. Ағатай, Жақсы онда, дымды ұрлаған жоқсыңдар ғой, ә? бір екі күн үй асырап аламын. Дым ұрлаған жоқсыңдар ғой, ә? Давай онда. Кеттім, 100 охранник жалдым. 100 охранник жалдашы, күнде бізді охранять етіп жүрсінші. Не? А? Өтірік айттым дей ма? Үйді кілттеп аламын дей ма? Е, ашыңдар, ей! Ашыңдар! Ұрладыңдар ма, не, біздің барлық байларымыз, байлықтарымыз? Енді біз кедей болып қаламыз, інім. Тұра тұр. Айтатын нәрсем бар. Е, не болды сендерге бүгін? Видео түсіріп тұрсың, иә, сен, інішек? Че там, иә? Видео түсіріп тұрған пайдаланып, мама, туған күнің құтты болсын. Ауырма, бақытты болсын, құттықтап жіберейін дедім маманың туған күнін. Ойын айтамын. Каналға тіркеліп қойыңдар, лайктарын басыңдар, видео лайк көп жинасақ, онда видео тез шығады. Комментарий жазып кетіңдер. Сіздер маған Әзілхан Інжи және Чебурек Нұрланбек арнасы, сау болыңдар. Короче, бізді тонап кетті.